Елімізде сотталған азаматтар депозит ашып, баспана алу үшін қаржы жинай бастады. Ол үшін банк қызметкерлері түрмеге арнайы келіп, салымшымен келісім шарт жасасуда. Келешекте босап шыққанда үй алуға мүмкіндік беріп, осы депозит аштым. Осы депозит ашып, болашақта әке-шешеме, отбасыма көмектесіп, Алла қаласа шығып үй алуды көздеп мақсат қойып отырмын алға. Етейін, бұл мүмкіндікті ең алғашқылардың бірі болып Қарағанды облысы қолға алды. Мамандардың айтуынша, мұндай тәжірибе ТМД елдерінде бұрын-соңды болмаған. Қазір кеншілер өңіріндегі 159-да бір түзету мекемесінде 53 адам жазасын өтеп жатыр. Олардың әрбірі дәнекерлеу, ас әзірлеу тәрізді түрлі жұмыстармен шұғылданып, 50-60 мың теңге көлемінде жалақы алады. Сотталғандардың көбі баспанасыз. Бостандыққа шыққан соң әлеуметтік жағдайы жоқтығынан тағы қылмыс жасап, түрмеге қайта оралады. Сондықтан оларға өздері депозит ашып, ақша жинауларына мүмкіндік бердік. Бұл іс тар жерде отырғандарға стимул беретіні анық.